Сәлеметсіздер ме оқушылар? 4-ші сыныптың математикасы, 64-ші сабақ. Бірінші есеп. Кәсіби мереке демалыс күні болып есептелмейді. Бірақ достарың, таныстарың мен туыстарыңды құттықтауға болады. Шамалардың бірдей мәнін тап, сонда сен мына мамандық иелерінің өз мерекелерін қай күні атап өтетіндіктерін білетін боласың, деді балалар. Геологтар күні, полиция, кеншілер күні, мұғалімдер күні. Осы төрт мамандықтың иесі қай күні екенін білу үшін мына 6 минут 25 секундты секундқа айналдырамыз, е? 1 минутта 60 секунд бар. Сол үшін 6-ны 60-қа көбейтеміз. 360 оған 25 секунд қосамыз. 385 секунд. Ол бізде кеншілер күні екен. Екінші есеп 10 минут 7 секунд. 10 минут дегеніз ол 10 көбейтілген 60 деген сөз деп алар. Яғни 10-ды 60-қа көбейтіп тұр. Сонда 10-ды 60-қа көбейтеміз. 600 оған 7-ні қосамыз. 607 болады. 607 ол бізде мұғалімдер күні. Яғни мұғалімдер күні қазанның алғашқы жексенбісі екен. 23 маусым дейді. 13 сағат 20 минут. Бұл жерде минут қайналдырамыз, е? 13 сағат дегеніміз минутпен 13-ті 60-ға көбейтеміз. Сонда 780 оған 20-ні қосамыз, 800 минут. 23-ші маусым бұл бізде полиция күні екен. Сәуірдің алғашқы жексенбісі ол 7 тәулік 1 сағат. Сағатқа айналдырамыз. Бір тәулікте 24 сағат бар. 7-ні 24-ке көбейтеміз, оған 1-ді қосамыз. Сонда 168 24-ті 7-ге көбейтсек оған 1-ді қосамыз, сонда 169 сағат. Ол бізде сәуірдің алғашқы жексенбісі геологтар күні болып есептеледі екен балалар. Екінші есеп. Екі баспахана 1200 кітап басып шығару қажет дейді. Бірінші баспахана барлық кітапты 6 күнде, екіншісі 12 күнде басып шығарды дейді. Екі баспахана бірлесіп жұмыс дегенде осы кітаптарды қанша күнде басып шығаратын еді дейді. Енді бізге сабақтың жоспарын беріп қойды. Бірінші баспахананың өнімділігі қандай, екінші баспахананың өнімділігі қандай, және бірлескен өнімділік қандай, бірлесіп жұмыс дегенде екі баспахана барлық кітаптарды қанша күнде басып шығаратын еді дейді. Балалар, бірінші есептің шартын құрып аламыз, е? Бірінші бізде жалпы жұмыс нәтижесі белгілі, ол 1200 кітап. Уақыт 2 күн уақыт берілген, ол Т1 және Т2 деп белгілеп аламыз. Т1-іміз 6 күн, Т2-іміз 12 күн. Енді шешуі. Ол үшін бірінші өнімділікті анықтап алайық. Ол үшін жалпы жұмысты бірінші уақытқа бөлеміз Т1-ге. 1206-ға бөлеміз. Сонда 200 кітап күніне шығарған екен бірінші баспахана. Екінші баспахананың жұмыс өнімділігін білу үшін 1200-ді 2-ші күнге, яғни 12-ге бөлем. Сонда 100 кітап шығарыпты. Бір кітапхана 200, бір кітапхана 100 кітап шығарыпты. Енді бірлесіп қанша кітап шығаратынын білу үшін осы екі өнімділікті қосамыз. 200-ге 300-ді қосамыз. Сонда 300 кітап екен. Енді осы екеуі бірлесіп қанша күнде шығару мүмкін екен деп тұр, ол үшін уақытты табу үшін осы жұмысты бірге істеген өнімділікке бөлеміз. Яғни 1200-ді 300-ге бөлеміз, де. Сонда 4 күнде екеуі бірлесіп істесе 4 күнде осы 300 кітапты шығарады екен. Енді мына жерде мынандай есте сақтайтын формула шықты, де. Бірлескен өнімділікті табу үшін, бұл бірлескен өнімділікті табу үшін екеуінің еңбек өнімділіктерін қос деп тұр, яғни V мен V-ны қос деп тұр. Енді осы бірлесіп еңбек еткен екі қатысушының жұмысының уақытын білу үшін жалпы жұмыс көлемін өнімділікке бөлеміз. Ал бірлесіп орындаған жұмыстың көлемін білу үшін, яғни А-ны табу үшін бірлескен өнімділікпен уақытқа көбейту керек екен. Сонда жалпы жұмыстың көлемін біле алады екеніз. Үшінші есеп. Әрбір есепті шығару жоспарын құр және оларды шығар деп тұр. Қандай формулаларды қолдандың?
şartını okuyuk. Şibir men şakırdı 3 saat boyu bölşekter dayındattı. Şibir saatine 20 bölşek, al onun şakırdı dəl sonday uaqıtta şibirdin jasağın jumısının jartısın, yani 10 depti, jalmanın jartısı bize 10 bölşek. Енді осы уақыт ішінде олар бірлесіп қанша бөлшек дайындады деп сұрап отыр. Енді еңбектің шартын құрып алайық есептің. Бізде 3 сағат беріліп тұр жалпы. 2 өнімділік беріп тұр бәнші. Шәкірттің V1, шеберді V1, шәкірттің V2 деп аламыз. Яғни шебер 20 бөлшек, шәкірт 10 бөлшек дайындады. Енді бізге А-ны табыңдар деп тұр. Бірлесіп қанша бөлшек дайындады деп тұр жалпы. Бірлескенді табу үшін бірінші екі өнімділікті қосып аламыз. Балалар жаңағы алдыңғы формулада айтқандай, V1-ге V2-ні қосамыз. 20-ға 10-ды қосамыз, сонда 30 бөлшек. Енді жалпы өнімділікті табу үшін А-ны табу үшін осы бірлескен өнімділіктің уақытты көбейте қоямыз. 30 бөлшекке бірлескен өнімділікке 3 сағат уақытты көбейтеміз. Сонда 90 бөлшек шығыпты. Шебер мен шәкіртті бірлесіп 90 бөлшек дайындаған екен балалар. Үшінші есептің ә тапсырмасы. Екі жұмысшы 56 бөлшек жасады дейді. Олардың біреуі 3 сағат, екіншісі 4 сағат жұмыс істеді дейді. Енді олардың өнімділіктері бірдей болса, әр қайсысы қанша бөлшек жасады деп сұрап отыр енді. Шартын қояйық. Бізде А белгіленген жалпы 56 бөлшек жасаған. Бірақ екі уақытта жасап тұр. Оны біріншісін T1, екіншісін T2 деп аламыз. Енді V1 мен V2 тең екен. Бізге енді A1 мен A2-ні табу керек. Бірінші өнімділік табу үшін осы жалпы жұмысты уақытқа бөле қоямыз. Біздің басты формуламыз осы болып табылады балалар. Енді уақытты табайық. Жалпы уақыт табу үшін осы T1-ге T2-ні қосамыз. 3-ке 4-ті қоссақ 7 сағат. Енді өнімділікті тауып аламыз. 56-ға 7-ні бөлеміз. Сонда 8 бөлшек сағатына шықты. Енді T1 мен T2-ні қойып отырып, өнімділіктерді тауып алайық. A1 тең V-ні T1-ге көбейтеміз. Яғни V-міз бізде 8. 8 3-ке көбейтеміз 24 бөлшек. A2 8-ді көбейтіп 4-ке көбейтеміз 32 бөлшек. Төртінші есеп. Кесте бойынша өрнек құр және жаз. Олардың мәнін тап деп тұр. Балалар бүйтіп қарасаңдар, мына жерде өте оңай. Қосылғыш деп тұр, яғни олардың арасына қосу бар деген сөз. Бірінші мына жерде. Бірінші бөлінуді орындап аламыз. Содан кейін қосуды орындаймыз. Яғни бірінші, екінші орындаймыз. Сонда 92 мың шығады. Екіншісінде бірінші көбейтуді, екінші бөлуді, үшінші қосуды орындаймыз. Сонда 1910 шығады. Үшінші есепте жақшаның ішін бір орындап аламыз. Кейін көбейтуді орындаймыз. Үшінші қосамыз. Сонда 9650 шығатын. Төртінші есепте бірінші бөлуді орындаймыз, кейін барып қосуды орындаймыз. 5600-ге 45005-ті бөлгенде 9000 шығады, соң қосамыз, сонда 14600 шығады екен. Бесінші есеп. Автокөлік жүргізушісі вокзалға жетуіне 1900 метр қалған кезде пойызға отырғызу аяқталуына 2 минут бар еді дейді. Бірінші минутта ол 54 километр сағат жылдамдықпен жүрді, ал қалған ара қашықтықты ол 1 минутта жүріп өтті. Ол қандай жылдамдықпен қозғалды? Жауабын километр сағатпен өрнекте дейді. Енді ауданы белгілі болып тұр, 1900 метр қалған кезде дейді. 1900-тен S-ге, S-тен 1900 метр уақыт бұл бізде 1 минут берілген. Және өнімділік ол бізде V1 54 км сағат болып тұр. Енді V2-ні табыңда деп тұр.
Ол үшін 54 километр сағатты метр минут қайналдырып алайық. Ол үшін 54 көбейтілген 1000 бөлінген 60 дейміз. Сонда 90 метр минут екен. Минутына 90 метр екен. S бір тең V1 көбейтілген T деген формуланы қоямыз. Сонда V1-іміз бізде 900 метр болды. Бірге көбейтеміз сонда. S'ten S1-ді алып тастаймыз сонда. 1900-ден 900 метрді алып тастаймыз сонда 1000 метр қапты. V2-ні табу үшін осы S2-ні уақытқа бөлеміз. S2-міз 1000-ға тең, уақытымыз 1-ге тең. Сонда 1000 метр минут. 1000 метр минут дегеніміз, оны километр сағат қайналдырайық. 60 бөлінген 1000 деп жазамыз, е? Сонда 60 километр сағат екен. Жауабы 60 километр сағатты жылдамдықпен қозғалған екен. 6-шы есеп. Есептеуді орындамай-ақ берілген мысалдарды олардың мәндерінің өсу ретімен жазуға болады дейді. Яғни мына жерде барлығында 7451 берілген. Қарасаңдар балалар, енді тек екінші есептің екінші сандардың өсу ретімен орналастырсаңдар болғаны. Мына жерде ең кішкентай бізде 526. Бұл мынау бірінші тұрады. 36 екінші, 66 үшінші, 586 төртінші. Тура осы керісінше есептер құратын болсаң, мысалға, барлығына 951 деген бір санды алып, оған ары қарап 202. Тура осы 951-ді қосылған 205 деп ары қарап есеп шығарып кете берсеңдер болады. Өте оңай есеп. 7-ші есеп. Әр бағандағы бірінші бөрнектің жауабын пайдалана отырып есептеңдер деп тұр. Алдыңғы тақырыптағыдай балалар. 56 көбейтілген 10. 56-ны 10-ға көбейтеміз 560. 56 көбейтілген 9 деп тұр. Енді 9-ды біз 10-ды кірістіре отырып жазамыз. Яғни 10, 9-ды 10 алу 1 деп жазамыз. Яғни 56-ны 10-ға 1 бөлек, 56-ны 1-ге бөлек көбейтеміз. Және содан шыққан нәтижені алып тастаймыз. 504 шықты. Дәл солай қалған есептерді де. 11-ді 10 қосу 1 деп жазып аламыз. Ал екінші есепте 360 көбейтілген 100 тең 3600. Енді 100-ді екінші есепке кірісе отырып жазу үшін 99-ды 100 алынған 1 деп жазамыз. Сонда 99 шығады. 101-ді 100 қосылған 1 деп жазамыз. 101 шығады. 100. Үшіншісінде 41 көбейтілген 1000, 41000 шығады. Енді 999-ды 1000-ның жауабын байланыстырып жазу үшін 1000 алу 1 деп жазамыз. Ал мына жерде 1001-ді 1000 қосылған 1 деп жазамыз. Сонда нәтижелері сол нәтиже шығады, бірақтан айырмашылығы мына жерде бірінші берілген өрнекті екіншісіне кірістіре отырып жазып шығардық балалар. 8-ші есеп. Бұл бізде мәселе есеп балалар. Талғат, Берік, Қайрат. Үшеуісінің әрқайсысы өздерінің әпкелерімен баққа алма жинауға барды дейді. Әпкелерінің есімдері Сәния, Алуа, Толқын екен. Олдар өздерінің себеттерін тез алма толтырғаннан кейін әпкелеріне көмектесті. Бірақ ешқайсысы өз әпкесіне көмектескен жоқ дейді. Егер Берік Сәнияға дейді, яғни әпкесі емес, көмектескен жоқ әпкелеріне деп тұр. Бұл көмектескен адамдар оның әпкесі емес деген сөз. Берік Сәнияға, Қайрат Сәнияға, Қайрат Сәния мен Толқынға дейді, салған салды деп тұр. Яғни бұл салған адамдар ол әпкелер емес деген сөз. Енді қарайық. Бірінші Қайраттан бастайық. Сәнияда емес, Толқында емес екен. Яғни ол Алуа әпкесі деген сөз. Енді мына жерге қараңдар балалар. Алуа Сәния емес деп тұр. Беріктің әпкесі, өйткені ол көмектескен. Алуа емес, өйткені ол Қайраттың әпкесі деп тұр. Сонда Толқын ол Беріктің әпкесі. Енді мына жерде мынау Алуаның әпкесі Қайраттың әпкесі Алуа екен, Беріктің әпкесі Толқын екен. Сонда Талғаттың әпкесі
Сәния деген сөз. Осылай сызып отырып шығарсаңдар, өте оңай әрі дұрыс шығарасыңдар балалар. 9-шы есеп. Зауыт күніне бір дейін мөлшерде теледидар шығара отырып 20 күн ішінде дейді балалар. 50.800 теледидар жасап шығарды дейді. Егер күніне 10 теледидар артық шығаратын болса, онда зауыт қараша айында қанша теледидар шығарды деп тұр. Жалпы жұмыстың өнімділігі 50.800, яғни А тең 50.800 теледидарға. 20 күнде Т1, Т2 деп аламыз, өйткені 30 күнде қанша шығарды деп тұр бізге. Т1-ді 20 күн, Т2-міз 30 күн. Яғни 10 теледидар артық дегені, яғни бірінші өнімділікке 10 теледидар артық шығарды деп тұр. Плюс 10 деп жазып аламыз. Сонда А2-ні табу деп тұр. Бірінші V1-ді тауып алайық. V1-ді табу үшін A1-ді T1-ге бөлеміз. Яғни жұмысты уақытқа бөлеміз. 50.800-ді 20-ға бөлеміз. Сонда 2540 теледидар күннен шығарады екен. Екінші осы 2540-ты қосамыз. Енді 10 теледидар артық шығарса деп тұр. Яғни 2550 теледидар күннен шығарады екен, 10 артық шығарса. Енді А2-ні тауып алу үшін осы В2-ні Т2-ге бөлеміз. Яғни 2550-ді Т2-ге 30 күнге бөлеміз. Сонда 76.500 теледидар шығарады екен. Яғни зауыт қараша айында 76.500 теледидар шығарған екен. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңдар.